Елімізде тағы бір банк пайда болуы мүмкін. Ол ауыл шаруашылығы саласы үшін ашылмақ. Агробанк шаруаларға төмендетілген пайызбен және ұзақ мерзімге несие беріп, барынша қолайлы жағдай жасайды. Алайда ол осыған дейін болған түрлі банктердің күйін кешіп қалмауы тиіс. Сол себепті бүгін мәжіліс депутаттары дөңгелек үстелде бас қосып, жаңа қаржылық ұйымның мәселесін жан-жақты талқылады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жасыратыны жоқ, елімізде жеке банктер аграрлық саланы қаржыландыруға құлықсыз. Оған дәлел, олардың кәсіпкерлікке де бөлінген несиесінің 97% құрылыс пен саудаға кеткен. Демек, мұндай банктерді ауыл мәселесі мүлдем қызықтырмайды. Бұдан бөлек арнайы институттар арқылы берілетін кредиттің де көлемі өте аз. Мұның барлығы ауыл шаруашылығының дамуына кері әсерін тигізуде. Сол себепті депутаттар Қазақстанда агробанк ашуды ұсынып отыр. Оның мақсаты шаруаларға төмендетілген пайызбен және ұзақ мерзімге несие беру. Біз шаруаларға 20 жылдың ішінде арзан пайызбен несие беретін жүйені құралмадық. Оны үкімет мойындау керек. Осы күнге дейінгі қазіргі жағдайдың барлығы шаруалардың қаржыға деген қажеттілігін қамтамасыз ете алмай отыр. Сондықтан да аграрлық банк құрып, оның әлеуметтік проблемаларды шешуге бағыттау керек. Депутат бұл тақырыпты үкіметтің қарауына жібердік дейді. Айтуынша, оны 72 мәжіліс, сенаттың 18 депутаты қолдаған. Елімізде агробанк ашуға шаруалар да бір ауыздан келісіп отыр. Это должен быть особый банк. Бұл ерекше банк болуы қажет. Оны басқаратын мүлдем өзгеше басшылық, институттар керек. Баяғы банктер сияқты стандартты болмауы тиіс. Біз осыған дейін түрлі банктерден үлкен пайызға несие алсақ та, уақытылы қайтарып отырдық. Сол себепті жаңасы құрылса, шаруалар қаржыны қайтармай қалады деген мәселе болмайды деп айта аламыз. Мұндай агробанк әлемнің бірнеше мемлекетінде бар. Мәселен, көршілес жатқан Ресей, Қытай, Өзбекстанда да осындай жүйе жұмыс істеп тұр. Осының арқасында олар ауыл шаруашылығын едәуір дамытқан. Осы халықаралық тәжірибелерді ескеріп, бізге де бұл істі тезірек қолға алу қажет дейді экономист Рақым Ошақбаев. Мен бұл ұсынысты қолдаймын, бірақ бұл банкты құру кезінде біраз тәуекелдер бар екенін көріп тұрмын. Сол себепті немістердің ауыл шаруашылығына қолданатын әдісін ұсынып отырмын. Яғни банк тікелей кредиттеуді жүзеге асырмайды, ол арнайы институттарды қаржыландырады. Осылайша ауылдық несие шаруашылығы мен өңірлік банктер арқылы несие береді. Ал өз кезегінде ұлттық банк несие беретін ұйымның ашылуына қарсы емес, алайда олар бір ауыз тәуекелдердің болатынын ашып айтты. Сол себепті барлық жағдайды мұқият қарастырғаннан кейін ғана құруға болады дейді. Біз білеміз, Қазақстанда осыған дейін ауыл шаруашылығына ғана несие беретін мемлекеттікте, жекеменшікте қаржы институттары болған. Дегенмен тәжірибе оңтайлы болмады. Мәселен, 2000 жылы Қазагропромбанк банкрот болды, ал Қазагро қаржылық шығынға батты. Сол себепті жоғарыда аталған жайттарды ескере отырып, әлеуметтік тәуекелдерді дұрыс айқындап, дұрыс басқару стратегиясын анықтаған жағдайда мұндай қаржы институтын құруға болады. Сонымен Қазақстанда жаңа банктің құрылуына депутаттар да, агроөнеркәсібінің басы қасында жүрген шаруалар да тіпті ұлттық банкте қолдап отыр. Енді оны үкімет пен қаржы нарығын реттеу агенттігінің қолдау қолдамауы уақыт еншісінде қалып отыр. Санат Нұрбай, Ақан Иғлам, Әли Мұхтаров, Еуразия 1-арнасы.